Құлан бәйгеге қатысушы 7 май. Бақалы құнан. Құлан бәйгеге қатысушылар, шабандоздар. Үшінші нөмірде Смағұлов Серік, Көктерек ауылы. Махаббаты жер қамыр, жасы 2 жасар. Шабандоз Қайрат, қала, Қопа. Жылқының махаббаты Жалын, жасы 2 жасар. Шабандоз Алдияр. Ал үшінші номердегі Дүкенбаев Ербол. Жылқының махаббаты Алдияр батырдың тойына арналған құнан бәйге. Ержанов Маман, Сарқан қаласы. Шабандозымыз. 22-ші Бейбосынов Алмат, Ұзынағаш ауылы. Шабандоз жылқының лақабаты Ботагөз Нұрбол деген шабандозымыз. Құнан старт. Шаңнан шығарып беріп қалған. 23-ші қатысушымыз Бәреке. Жиырма бес құнан. Келе жатқан аттарымызды алдыға қарай шығуы мүмкін, сондықтан да міне алда отырған ағайындар тақымдарыңызды қысып отырыңыздар. Әлі 3 круг бар дейсіз бе? Болған кезде хабарлай жатармыз. Міне бірінші айналым бітуге аз-ақ қалды. Міне бірінші айналымда бірінші 7-ші номерлегі Жанымбеков Берік, Бірлік ауылы, Алакөл. Және 3-ші номерде бірінші кругты аяқтады. Және 15-ші номерде аттар алдында келе жатыр. Шауып бара жатыр ағайын. Міне арада тағы да қарап отырмыз, міне ағайын, қызыл киінген, қателеспесем бағанағы бірінші келген құнанымыз ғой деймін, артына міне ілесе тағы да бір құнанымыз келе жатыр. Және жеке дара артынан үшінші болып тағы да бір құнанымыз келе жатыр. Артынан сондықтан да құнандар екінші кругты аяқтап келе жатыр. Соңғыға кетеді. Қолдап отырайық мәреден өткен кез. Міне жеке дара өз жанымыз келе жатыр деп айтайын десем, артынан міне артындағы палуандар да қу жетіп қалған секілді. Ой, мінекей. Бірінші келе жатқан Қарақат, екінші Ақбілек Алакөл. Соңға кетті құнандар. Міне бірінші, екінші айналымды үшінші номерлі атымыз. Бірінші орында Ақжігітов Жеңіс келе жатыр. Бірінші номерде 7-ші номердегі Жаманбаев Берік, Бірлік ауылы, Алакөл. Үшінші номердегі 17-ші Ержан. А, баптап әбден таяқ қалғанда шықты ғой, 2-3 күн. Міне. Шығарып алайын деп пе, қинамай. Демалтып жүрген бұл қай шабандоз екен бізге қазір айта жатар. Құнандар Финишный прямойға келе жатыр. Міне, мәреге жақындап қалды. Қошеметтеп бәріміз айғай шумен бәріміз, мінекей. Айғай шумен бәріміз, мінекей. Финиш. Артын жібер аттың басын. Ешкімді естірмей келе жатқан, міне. Қошемет ұрайық. Ай, шап, жібер аттың басын. Міне, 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 міне. Хамза. Жалғыз ағаш Хамза.